Бірде арыстан қасқыр мен түлкіні аңға алып шықты. Аңды өзім аулаймын, екеуің олжаны көтеріп жүрсеңдер де жетеді, деді арыстан. Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Видеоны соңына дейін тамашалап, қолдауларыңызды сұраймын. Бірақ ол арыстан аңға жалғыз шығады деген орман қағидасын бұзған еді. Жұлдыз қанша көп болса да, ай жарығынан асып кетпейтіні сияқты, бұлар да менің ұлықтығыма көлеңке түсіре алмас деп ойлады. Олар таңнан кешке дейін аң қуалап, әзер дегенде бір өгіз, бір қоян және бір ешкіні ұстап алды. Серіктері арыстанның әділдігіне үміт артты. Олжаны тең бөлеміз деп ойлады, бірақ арыстан олардың бұл пиғылын байқап қалып: «Қане қасқыр, жұрт мені әділетсіз деп айыптамас үшін олжаны сен бөл, әділдігін өзін айт» деп бұйырды. Қасқыр ерінін бір жалақтап алады да, жемтіктің жанына отырағап, білегін сыбанып жіберіп бөле бастайды. Тақсыр, мына қоян жұдырықта екен, мұны тұтам шекті түлкі жесін. Ешкі қылшықты екен, мұны қылғынсам да мен жеймін. Ал өгіз өзіңіз сияқты ірі екен, оған ешкімнің таласы жоқ. Бұл сіздің сыбағаңыз, деді. Қасқырдың мұндай батыл қылығы арыстанның ашуын қоздырды. Бұл әділ бөліс пе? Менің олжамнан табақ жалаймын деп ойладың ба? Деп арыстан ашуланды да жуан қолымен қасқырды салып кеп жіберді. Қасқыр сеспей қатты. Кезек түлкіге келді. Арыстан дауысын жұмсартып: «Ал түлкіжан, бұл олжаны сен қалай бөлер едің?» деп сұрады. Түлкі бір жұтынып алды да: «Тақсыр, қоянға ауыз толмаса да, көңіл тоқ қой, бұл сіздің тіл қандырып тіс басарыңыз болсын. Ешкі қылшықты болғанымен құмарас қой, бұл түскі асыңыз болсын. Ал жалғыз өгіздің еті кімге жетсін? Оны азулы ауыз ғана асауға лайық, бұл кешкі асыңыз болсын. Ал біз өзіңізден артылған сүйек саяқпен ақ жүрек жалғармыз», деді. Түлкінің сөзі арыстанға жағып кетті. «Оу, түлкіжан, олжаны бұлай бөлуді қайдан үйреніп жүрсің? Өте әділ бөліс», деді арыстан. «Тақсыр, маған мұндай даналықты сіздің әлгінде ғана қасқырға берген жазаңыз үйретті», деді түлкі. «Бұл істің көңіліме жақты. Дер шағында қолданған қулық көзсіз батылдық пен ақылдан да маңызды қасиет», деді арыстан түлкінің арқасынан қағып. Азулы арыстанның алдында түлкі сияқты қасқырдың қасіретінен сабақ ала біл. Көршіңнің басына түскен қайғыны да өзгенікі деп жырақ көрме, одан да сабақ алудың жолын ізде. Әрі қарай арыстан туралы қызықты мәліметтер. Арыстан аңдардың патшасы болғандықтан, оның өмірі туралы фактілер көптеген адамдар үшін қызығушылық тудырады. Бұл ірі мысық өз аумағына кірген кез келген қарсыласты жеңе алады. Бақытымызға орай, олар адамдарға сирек шабуыл жасайды. 2010-2017 жылдар аралығында белгісіз себептермен арыстандардың саны 40%-ға азайды. Бүгінгі күні әлемде шамамен 50 мың арыстан ғана қалды. Орташа өмір сүру ұзақтығы 13 жыл. Жаңа туылған арыстандардың 60-70%-ы бір жылдың ішінде өліп қалады. Оларды жалқау жануар деп атауға болады. Өйткені бір тәуліктің 20 сағатын ұйқымен өткізеді. Аң аулауға түнде шығады, өйткені олардың көздері түнгілік уақытта өте жақсы көреді. Сондай-ақ бұл жыртқыш аңдардың жылдамдығы 8 км/сағатқа дейін жетеді. Олардың басты азығы зебра және бөкен. Аң аулаумен көбінесе арыстанның қаншығы айналысады, ал еркегі өз аумағын сыртқы жаулардан қорғайды. Бұл жыртқыштардың ұжымы прайд деп аталады. Прайдта 40 аңға дейін болады. Еркектері қартайған кезде прайдтан қуылып, орындарын жас арыстандар басады. Қызықты мәлімет, олар жыныстық қатынасқа бір аптада шамамен 400 рет түседі. 4 тәулікке дейін сусыз жүре алады. Арыстан бір күнде 30 килограмм ет жеп қоюы мүмкін. Тарихтағы ең үлкен арыстанның салмағы 318 килограмм, ал ұзындығы 3,35 сантиметр болған. Қазіргі уақытта бұл жануарлар Африка мен Үндістанда ғана мекен етеді.
Арыстан ақырған кезде әрбір адамның шашы тік тұрады. Бұл қорқынышты дыбыс 8 километр қашықтыққа дейін таралады. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.